Таразда тапа-тал түсі ер адам балаға жұдырғала жүгірді. Оқиға көші бойында орналасқан бейне бақылау камераларының біріне түсіп қалған. Желде тараған жазбада көрініп тұрғанда ер адам самокат теуіп бара жатқан балаға әдейілеп жақындап қасақана соққы жасайды. Жерге құлаған баланы тіпті тепкілеуге ұмтылады. Алайда оқиға куәгері баланы арашалап үлгерді. Қазір бұл бейне жазба Жамбыл облыстық полиция департаментінде тексеріліп жатыр.